Дүкеннен зиянды сусын алғанша, мына ыстық күнде шөлінді басатын каркаде қосылған сусын дайындайтын боламыз. Жасалу жолы өте оңай, және де видеоның соңына дейін көріңіз. Ең алдымен бізге керекті заттар алма, апельсин, лимон және де кішкене мята болса жеткілікті. Ең алдымен үш алмамызды видеодағыдай турап шығатын боламыз. Осылайша бір апельсинімізді да видеодағыдай турап шығатын боламыз. Енді кезек лимонымызды турайтын боламыз. Лимон жартысын тураған жөн. Қышқыл болып кетуі әбден мүмкін. Осылайша барлығын турап болғаннан кейін өзіміздің ыдысымызға салатын боламыз. Мятаға келсек, оның бір талын ғана қосамыз. Қантты дәміне қарай қоссаңыздар болады. Менде қантты дәміне қарай қостым. Барлығын қосып болғаннан кейін, оның үстіне су қосып, жақсылап араластырамыз. Одан кейін газға қойып, 30 минуттай қайнатамыз. Бес кезекте каркаде шайы қажет болады. Ең алдымен каркаде шайымызды өлшеп аламыз. Бұл каркаде шайы барлық жерде сатылады, және де адам ағзасына ешқандай зиян келтірмейді. Қайнағаннан кейін жаңағы каркаде шайымызды салатын боламыз. 20 грамм болуы тиіс. Осылайша 10-15 минуттай қайнатамыз. Көп қайнап кетпесін. Қайнағаннан кейін оны сүзіп аламыз. Осылайша салқындатып ішсеңіздер болады. Менде осындай сусын шықты, және де салқындатып ішіңіздер. Шөлдеріңізді басады, әрі бұл сусын пайдалы. Сусын жақсы болып шығу үшін каркадені көп қоспаңыздар. Ол ащы дәм береді. Істеп көріңіздер. Және де видео рецепт ұнаса, арнама тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.